Осы балабақшаға өзімнің шөберемді тәрбиеленуге әкелдім. Құрметті нөмір 84-ші Кәусар балабақшасының ұжымын және де осы коллективтің басқарып отырған Балауса Төлеғалиқызын келе жатқан 5 қазан ұстаздар күнімен құттықтаймыз. Всех наших учителей, наших нянь, воспитателей с праздником. Миру апай особенно хочется поздравить нашу, хочется пожелать здоровья ей, счастья, семейного благополучия. Менің немерем Азиз осы балабақшада тәрбиеленуде. Ләззат Базаргелдиевна апайларына алғыс айтқым келеді. Осы балабақшада көп нәрсе үйреніп, тәрбиеленіп жатқан орны бар. Ұлым Ерназар Балнұр апайдың тобында, яғни Балауса тобында оқиды. Балнұр апайды келе жатқан ұстаздар күнімен құттықтаймын. Менің екі ұлым осы Кәусар балабақшасына барады. Жансая апай мен Жанерке апайдың группасына. Екі ұлым сол екі апайды қатты жақсы көреді. Ұстаздар күнімен құттықтаймыз. Кәусар балабақшасының ұжымын және Тілешар тобының тәрбиешісін Света Ахметказиевнаның ұстаздар мейрамымен құттықтаймын. Бір балам Тілешар тобында, екінші балам Кәусар тобында тәрбиеленіп жүр. Кәусар тобының тәрбиешісі Гүлбану Жанайдарқызына және де басқа да тәрбиешілерді келе жатқан ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Тәрбиешінің көмекшісі болып қызмет істеймін. Екі немерем Аманкүл апайдың қол астында. Осы ұқыпты да тиянақты бүкіл білім беріп жатқан Аманкүл апайымызға көп-көп рахмет. Ұстаздар күнімен құттықтаймын. Айжан апайға келеміз. Айжан апай өте жақсы, мейірімді. Ол кісіге зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Ұстаздар күні құтты болсын. Тілеукөр Каримовна, сізді төл мерекемізбен құттықтаймыз. Сізге жұмысыңызға табыс тілеймін, еңбегіңіз жемісін көріңіз. Жанар апайға жалпы өзім қатты рахметімді айтқым келеді. Ризамын. Балалардың тәрбиесі, үйрету бәрі өте жақсы. Ұстаздар мерекесімен барлық ұстаздарды құттықтаймын. Кәусар балабақшасы ұжымына, ұстаздарына, тәрбиешілеріне ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға дегендей көптен көп шығармашылық табыс тілеймін. Еңбектері зор болсын, балапандары үлкен-үлкен өсіп, мерейлерін арта берсін. Балауса ханым, номер 84-ші балабақшаның еңбек ұжымы, ұстаздар қауымы, тәрбиешілері, баршаларыңызды келе жатқан ұстаздар мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға бақыт, береке, бірлік тілейміз. Еңбектеріңіздің жемісін көріп, өсіріп жатқан балаларыңыздың қызығын көріңіздер. Менің Айерке қызым сияқты сондай тәтті балапандарды тәрбиелеп жатқан барлық ұжым мүшелерін кәсіби мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Еңбектеріңізге табыс, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға, айналаңызға амандық тілейміз. Еңбектеріңіз жанып, амандықпен, жақсылықпен талай мерекелерді қарсы ала беріңіздер. Қуанышты кезек. Құтты болсын. Балауса ханым, сіздерді нөмірі 84-ші балабақша, Кәусар балабақшасының ұстаздарын ұстаздар күнімен құттықтаймыз. Аман болыңдар, сау болыңдар. Жеткіншектерді жақсы қылып тәрбиелей беріңдер. Қазақстанымыздың болашағын тағы да атсалыса беріңіздер болашағына. Жақсы сіздерден шәкірттер күтеміз. Қайықта шаттық шеңберін көрсетіп жіберші. Амансыңдар, достарым, сендерге үлкен сәлем. Сәлеметсіздер, аямай тер төгесің, тәрбиемен тәлімге өз балаңдай көресің. Шәкіртіңнің бәрін де еңбегім бар есімім, келешекке қалдырған. Балапандар кешегі қыры болып өседі, қанаттанып сенің алдыңнан. Аласармайтын асқарым, мен үшін мәңгі жас шағым. Тұп-тұнық таза бастауым, ұстазым. Жүректің қалар төрінде. аламыз.